Бүгін Астанада жеңіс күніне орай бізде бұрын соңды болмаған шара өтті. Халықтың көзі, құлағы һәм тіліне айналған телеарналардың танымал жүргізушілеріне аукцион ұйымдастырылды. Иә, қалыс естімедіңіз. Аукцион. Бойына ойы сай жігіттердің алдымен өнер бағаланды. Бірі ән айтса, енді бірі поэзия айдынында бар білгенін оқып түйгенін жеткізді. Шарадан түскен қаржы қайырымдылық қорына жөнелтіледі. Нақтырақ ардагерлерге арналған ақша қариялардың керек жарақтарына жұмсалады. Осындай іс-шараларды ұйымдастыру, рақымшылық іс-шараларын ұйымдастыру жыл бойы жалғасып жүріп отыру керек. Негізінде тек қана жеңіс күні емес, осындай іс-шараларда бірігу бізге парыз. Осындай жеңісті күндер ғана емес, басқа күндерде ардагерлерімізге көңіл бөл, қолымыздан келген жылы сөзімізді айт, қолымыздан келген бірдеңесін жөндеп берсек те қажетке жарап жатқанымыз.